Babalar ruhuna tağzım, urpaq parızı. Tölebi ауданы Төңкеріс ауылында осындай атаумен ерекше шара өтті. Онда жиналғандар Сиқым бабаның ұрпағы түгелден тараған Қоңырбай, Кекібай, Елікбайларды еске алып, өскелең ұрпаққа бабалар өмірін дәріптеді. Ұлттық құндылық ұлықталған шарада батырлар рухына арналып ас берілді. Сыйқым, Түгел, Қоңырбай, Кекбай, Елікбай. Бұл атаулардың қазақ тарихында алар орны ерекше. 300 жылға созылып жатқан шежіренің бастауы бұлар. Аталмыш іс-шараның мақсаты батыр бабаның рухын ұлықтау, ұлттық спорт түрлерін бұқара арасында кеңінен насихаттап, ел арасында салауатты өмір салтын қалыптастыру болды. Алқалы жиында батыр бабалар тарихы туралы кеңінен зерттеу жүргізіліп, ұлт тарихына өлшеусіз үлес қосып жүргендер баяндама жасады. Арнайы асқа келген қонақтар да ақжарқын тілектерін білдірді. Тарихымызды түгендеп, бүгінімізді байыптау перзенттік борышымыз дейді алаштанушы ғалым Қайрат Сақ. Төңкеріс ауылында Төле би ауданының бүгін үлкен бір шара өтіп жатты. Бұл бабаларға тағзым деп атасақ болады. Түгел бабамыздың ұрпақтары сол кезінде түрлі тарихтың қиянаттарының кесірінен атылмай қалған асты беріп, солардың қорымын қоршап, белгі қойып, олардың тарихи тәжірибесінен тағылым алу үшін осындай шара өткізіп жатыр. Осы шарада бұл бастауы үлкен тарихты түгендеудің бастауы. Енді осы ауылды мектепте арнайы үйірмелер құрылып, бабалардың тарихы зерттеліп, ары қарап қазып алынып, көне-көз қариялардан жазып алынып, әртүрлі мына архив материалдарымен толықтырылып, болашақта ауылдың тарихы, бабалар тарихы толықталады деп отырмыз. Тағзым жасамай кетпеңдер деп ақын Мұқағали Мақатаев жырлағандай, қасиетті туған жердің, туған өлкенің тарихына атүсті қарауға болмайды. Бабалар рухын қастерлеу кейінгі ұрпақ алдындағы үлкен парыз десек, еліміз егемендік алғалы мұндай мүмкіндікке кеңінен жол ашылды дейді ұйымдастырушылар. Мына бабаларымыз сол түгел Сиқым түгел бабадан тараған Кекбай, Елікбай, Қоңырбай үш бауырдың бабаларымыздың рухына арнап жиналып беріп жатқан асымыз Алла қабыл етсін. Мынау енді біздің тарихымызды айта берсек, оның тереңде жатыр түбі. Одан тараған ұрпақтардың өзі Құдайға шүкір жаман емес, бабаларымыздың алды ел билеген би болды. Бабалар рухы ұлықталған шарада ұлттық ойындарымыз да дәріптелді. Ауыл жастары мен қонақтар арасында білекті жігіттер гір тасын көтеріп арқан тартты. Балалар ізін қуған балуандар қой көтеріп жарысты. Өз қатарларына оқ бойы оза шауып жеңіске жеткен ауыл жастарына қаржылай қомақты сыйақы үлестірілді. Төле би ауданынан Аскен Скандар, Асылбек Мансұрхан, жаңалықтар.